Сәлеметсіздер ме? Анвар Исмайлов атындағы кәсіптік колледжі. Мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығының 192 оқу тобының кураторы Алиева Мақпал Бекбосынқызы. Қазіргі елімізде болып жатқан жағдайға байланысты білім беру процесі қашықтықтан өткізіліп жатыр. Сондықтан да мен өзімнің тобыммен бүгінгі өткізілетін тәрбие сағатында қашықтықтан өткізіп жатырмын. Бүгінгі біздің тәрбие сағатымыздың мақсаты биылғы 2020 жылы еліміздің бір туар азаматы ұлы ақынымыз Абай Құнанбайұлының туғанына 175 жыл толуына байланысты осы тақырыпта бүгінгі тәрбие сағатымызды жүргізетін боламын. Бүгінгі тәрбие сағатымыздың мақсаты ұлы Абай атамыздың өмірі, шығармашылығы жайлы, еткен еңбектері жайлы мағлұмат беру. Елін, жерін, елінің туған даналарын сүюге тәрбиелеу. Абай дана, Абай дара қазақта деп бекер айтылмаған ғой. Абай Құнанбаев. Абай Құнанбаев 1845 жылы Семей облысының Шыңғыстау өңірінде дүниеге келген. Алғашында Абай өз ауылында жалдамалы молдадан білім алды. Ал кейін ауқатты Құнанбай баласын Семейдегі Ахмет Ризаның медресесіне оқуға берді. Медреседе оқи жүріп, ол шығыс әдебиетін көп оқыды. Қаладағы орыс мектебіне барып жүрді. Мектепте жүрген шағында ақындық талабын байқата бастады. Алайда Аға Сұлтан Құнанбай Абайдың қаладағы оқуын аяқтатпады. Абайдың әндері, өлеңдері қазақ даласына кең тарады. Абай шығармаларының терең пәлсапалық ойлары кейінгі ұрпаққа қалған өшпес мұра болып табылады. Абай атамыз кім болған? Абай атамыз парасатты, ақ көңіл, адал, әділ, жүйрік ойлы, өткір тілді, көпшіл, шыншыл, ақын жанды, қалжың қой, өнерлі, алғыр, сезімтал, табанды, ашық мінезді, қабілетті, ұлт жанды, қайсар, дарынды, турашыл кісі болған. Ал енді Абай атамыздың шығармаларына тоқтала кетсек. Абай атамыз кішкентай кезінен ақ шығармаларын жазуды бастаған деп басында айта кеткендей, Абай өлеңдері түгел дерлік лирикадан құралады. Поэма жанрына көп ой ұрмағаны байқалады. Қысқа өлеңдерінде табиғат бейнесін, адамдар портретін жасауға, ішкі, сыртқы, қылық қасиеттерін, мінез бітімдерін айқын суреттермен көрсетуге өте шебер болды. Қай өлеңінен де қазақ жерінің, қазақтың ұлттық сипатының ерекшеліктері көрініп тұрады. Ислам діні тараған шығыс елдерінің әдебиетімен жақсы танысу арқылы өзінің шеберлік шалымын одан әрі шыңдайды. Шығыстың екі хикаясын Масхұт және Ескендір деген атпен өлеңге айналдырады. Ислам дініне өзінше сенген діни таным жайындағы философиялық көзқарастарын да өлеңмен жеткізеді. Абайдың дүниетанудағы көзқарасы 19-шы ғасырдың екінші жартысында қазақ халқының экономикасы мен ой-пікірінің алға ұмтылу бағытта даму ықпалымен қалыптасты. Дүниетану жолында сары орыстың төңкерісшіл демократтарының шығармаларын оқып, өз дәуірінің алдыңғы қатарлы ой-пікірін қорытып, басқаларға қазақ өңіріндегі аса маңызды мәселелерді түсіндіруге қолданады. Дүниетану өңірінде екі қасиеттің сезім мен қисынның, түйсік пен ақылдың қатынасын таразылайды. Сондықтан да ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске келсеңіз деп жазады Абай атамыз. Абай атамыздың қандай шығармалары бар? Қысқаша тоқтала кетсек. Бірінші, ғылым таппай мақтанба. Екіншісі, интернатта оқып жүр. Үшінші, пайда ойлама ар ойла. Төртінші, жасымда ғылым бар деп ескермедім. Бесінші, әсемпаз болма әрнеге. Алтыншы, жазғы тұры. Жеті, жаз. Сегізінші, күз. Тоғызыншы, қыз. Оныншы, желсіз түнде жарық ай. Онбірінші, қан сонарда бүркітші шыға дамға. Он екінші, өлең сөздің патшасы сөз сарасы. Он үшінші, мен жазбаймын өлеңді,
Білім деген шыққан сөз. 19-шы. Қақтаған ақ күмістей кең маңдайлы деп болады. Ал 20-шы. Сап-сап көңілі, сап көңілі деген шығармалары бар. Абай Құнанбаев. Қара сөздерін жазудағы мақсатын бірінші сөзінде былай баяндайды екен. Ақыры ойладым, осы ойыма кірген нәрселерді қағазға жаза берейін. Ақ қағаз бен қара сияны ермек қылайын. Кім де кім ішінен керекті сөз тапса, жазып алсын, я оқысын. Керегі жоқ десе, өз сөзім өзімдікі дедім де, ақыры осыған бел байладым депті. Абай Құнанбаев өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, өлеңнен үзінді. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, тиыннан түйістірар ел данасы, тілге жеңген жүрекке жылу тиіп, кептегіс жұмыр тілсін айналасы. Өлең сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақылдың көлемсіз іш арасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін адам ол жұрттың сөз танымас бір парасы. Құрып көрінеді солар болдың. Жүрі отырмыз, бұл сұлақ қалдым. Ескі ақын жаңал үшін тұрмын зарлап.